хай-тек бағытында түрлі жобаны сәтті жүзеге асырып келеді. 5 мамырда Марс ғаламшарын зерттеу үшін жерден ұшырылған Инсайт ғарыш кемесі таяуда діттеген жеріне қонды. Ол Марста 720 күндей болады деп жоспарланып отыр. Осы уақыт аралығында Инсайт ғаламшардағы геологиялық процестерді бақылап, ішкі құрылымы туралы мәлімет жинамақ. Ол күннен энергия алатын арнайы 2 жылу панелі арқылы қуатталады. Қызыл жұлдызға жеткен бұл кеме жерге алғашқы суретін де жіберіп үлгерді. Ғалымдар Инсайт арқылы Марс бетіндегі жылу мен жарықты, мантия мен ядро құрылымын зерттеуді көздейді. Харлей Дэвидсон компаниясы 4 жыл бұрын электрлі мотоцикл концепциясын таныстырған болатын. Бүгінде ол жоба жүзеге асты. Компания дайын мотоциклын Италияда көрсетті. Көлік түріне Харлей Дэвидсон Life Wire деген атау беріліпті. Келесі жылдан бастап нарыққа шығарылмақ. Электрлі мотоциклге 7 түрлі жүріс енгізілген. Рөлінде түрлі түсті цифрлық дисплей бар. Осы арқылы бағытты алдын ала енгізіп, не болмаса музыка қосуға болады. Дегенмен электробайктың жүру жылдамдығы, батареясының қуаты секілді мәліметтер әлі жарияланған жоқ. Америкалық кәсіпкер Илон Маск бірер жыл бұрын Лос-Анджелесте жоғары жылдамдықта көлікті тасымалдайтын туннель құрылысын бастаған болатын. Бірнеше күннен кейін сол жол сынақтан өткізілмек. The Boring Company құрастырып жатқан бұл туннелде көліктер сағатына 250 километрге дейін жүреді. Бірақ осы луп көлігімен адам А нүктесінен Б нүктесіне дейін қанша уақытта жететіні әлі белгісіз. Луп қысқа қашықтыққа тасымалдайтын автономды электрлі арнайы арбалармен жабдықталған. Көлік арнайы тұрақ платформада тоқтайды да, жер астындағы туннелге түсіріледі. Содан кейін осындай платформалар арқылы қайтадан жер үстіне көтеріледі. Бұл жоба қаладағы жол кептелісін азайтуға бағытталған. Роботтар тек жер үстінде ғана емес, су астында да адамдарға көмектесіп жүр. Су асты әлемін PowerAid дрон арқылы бақылап қана қоймай, онымен балық аулауға да болады. Жүзетін робот, фотограф, кинематограф, зерттеуші, ғалым, балықшыларға таптырмас дүние. PowerAid 4 сағат тоқтаусыз жұмыс істеп, 30 метр тереңдікке дейін түсе алады. Роботқа енгізілген ақпараттар арқылы ол су астында қандай балық жүзіп бара жатқанын алдын ала анықтап береді. Содан кейін бұл суреттер мен мәліметтер қолданушыға 80 метр қашықтыққа дейін жіберіледі. Оған қоса PowerAid-де балықты өзіне шақыру секілді функция да бар. Қолданушылар роботтың бұрылысы мен бағытын басқарып отырады. Жапондық Aist компаниясының HRP-5P роботы тақтайды еш қиындықсыз көтеріп, керек жеріне орнатып береді. Арнайы датчиктері мен камералары алдындағы кедергі мен объектілерді көре алады. Роботтар тақтайшаларды аса еппен көтеріп, қабырғаға түп-түзу етіп қағып береді. Ешқайда жалғанбай өз аккумулятор арқылы жұмыс істейтін робот-гуманоидтың бойы 1,82 метр. Ол құрылыс саласында адамға көп көмегін тегізіп, жұмыс күші аз жерлерде өте пайдалы құрал болмақ. HRP-5P жасанды интеллектісі арқылы берілген тапсырмаларды айналасындағы жағдайға қарай өзгерте алады. Әзірге баяу жұмыс істейтін робот жақын арада жылдам қимылдайтын болады дейді жапон ғалымдары.